тікелей эфирде информбюро. Бұдан былай бюджетке букмекерлік кеңселерден салық түспеуі мүмкін. Өйткені енді букмекерлер айлық айналымның 4%-ын ұтыстарды есепке алу орталығына аударуға міндеттелмек. Бұл ойыншыларды төлем жасауына кедергі келтіріп, түбі бәс тігетіндердің шетелдік компанияларға кетуіне ықпал етеді деп дабыл қағып отыр сала өкілдері. Букмекерлер қауымдастығы төлемдерді қабылдау және ұтыстарды төлеу жеке бір компания арқылы жүзеге асырылатыны түбегейлі қарсы. Жылына кемінде 30 миллиард теңге салық төлеп отыратынымыз азда, енді тағы да эксюрис деп аталатын кәсіпорынға айлық айналымдағы қаражаттың 4%-ын беруіміз керек екен дейді. Ақшаны аударғанымызбен бұл компанияның ешқандай техникалық құқықтық базасы дайын емес деп отыр. Мәжіліс депутаттары ұтыстарды есепке алу орталығы тікелей мәдениет және спорт министрлігінің бақылауында болады деген құрылымы белгісіз, ешқандай тәуекелдерге жауап бермейтін компанияға жалпы айналымнан түскен қаражаттың 4%-ын төлеу керек деген ақылға қонымсыз. Енді заң өз күшіне 4-ші қаңтар күні енеді. Сәйкесінше букмекерлік кеңселер бұл ортақ операторға тіркелмесе жұмысын жалғастыра алмайды. Букмекерлік бизнесті бір ғана компанияның басқаруы міндетті түрде монополияға келеді деген нарық өкілдері бәсекеге қабілетті болу үшін мұндай оператордың бірнеше жұмыс істеу керек дейді. Яғни нарықты реттеуге көмектесетін жаңа ереженің өзіне қарсы емес екендіктерін алға тартады. Тек төлемді қабылдау жүйесін реттеп барып, букмекерлерді міндеттеуге болар еді дейді. Жаңа алгоритм бойынша ойыншы букмекерлік кеңседен де ұтыстарды есепке алу орталығынан аутентификация өтуі керек. Яғни қандай да бір операцияны жасау үшін жеке деректерін енгізуі керек. Оның механизмі әлі дайын емес. Яғни төлем жасаумен ұтыс үшін ойыншылар Қапшағай, Бурабай немесе Нұрсұлтан қаласындағы ұтыстарды есепке алу орталығының өзіне баруларына тура келеді. Ал техникалық және құқықтық базаны мұқият әзірлеу, барлық қажетті процедуралық құжаттаманы енгізуге 2 аптаның жетпейтінін біліп отырмыз деген қауымдастық өкілдері, үкімет бұл бастаманы әзірге тек пилоттық жоба ретінде қарастыруға жеттеп отыр. Әйгерім Ердәулет, Влад Шишко, информбюро, Алматы.